Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Атам бата береді» екінші сабақ. Бүгінгі сабаққа қойылатын мақсаттар: мәтіндегі негізгі ақпаратты анықтау, қазақша амандасу мәнері мен ұлттық этикет формаларын пайдалану. Сұрақтар. Келесі тапсырмамыз: сұрақтарға жауап беріңіздер. Бірінші сұрағымыз: қазақ отбасында өтетін қандай мерекелерді білесіңдер? Екінші сұрақ: бата деген не? Үшінші сұрақ: батаны кім береді? Төртінші сұрақ: батаның түрлері. Бесінші сұрақ: батаның пайдасы. Жақсы, өзіңізді тексеріңіздер. Бірінші: қазақ отбасында өтетін мерекелер: тілашар, тұсаукесер. Екінші: бата қысқа әрі мәні терең сөз. Үшінші: батаны көпті көрген ақсақалдар мен дана әжелер береді. Төртінші: батаның түрлері: ас батасы, рамазан батасы, жол батасы, тілек батасы. Бесінші: батаның пайдасы: адамға күш береді, жолын ашады, жаман күштерден сақтайды. Жақсы. Келесі тапсырмамыз: мәтінге сүйеніп, қажетті сөздерді қойыңыздар. Қазақ отбасындағы өте ертеден келе жатқан ерекше дәстүрдің бірі беру. Бата тілі көркем, ізгі тілек айтылатын қысқа әрі мәні сөз. Батаның маңызы үлкен. Бата берудің жолы, дәстүрі, рәсімдері бар. Дастархан басында түрлі отбасы мерекелерінде, тұсаукесер, тілашар кезінде жастар қол жайып, үлкендерден бата сұрайды. Батаны кез келген бермейді. Батаны көпті көрген мен әжелер береді. Мәтінге қажетті сөздер: тәрбиелік, жиын тойда, терең, адам, өз, ақсақалдар, бата. Жақсы балалар, енді өзіңізді тексеріңіздер. Қазақ отбасындағы өте ертеден келе жатқан ерекше дәстүрдің бірі бата беру. Бата тілі көркем, ізгі тілек айтылатын қысқа әрі мәні терең сөз. Батаның тәрбиелік маңызы үлкен. Бата берудің өз жолы, дәстүрі, рәсімдері бар. Дастархан басында түрлі жиын тойда, отбасы мерекелерінде, тұсаукесер, тілашар кезінде жастар қол жайып, үлкендерден бата сұрайды. Батаны кез келген адам бермейді. Батаны көпті көрген ақсақалдар мен әжелер береді. Жақсы. Келесі тапсырмамыз: жақсы тәрбие алу үшін адамға не керек? Мысалы, адамға ақыл керек. Енді өзіңізді тексеріңіздер. Адамға ақыл керек, адамға жақсы ата-ана керек, адамға жақсы ұстаз керек, адамға ыстық сезім керек. Жақсы. Келесі тапсырмамыз: төменде берілген сөйлемге екі нұсқада сұрақ қойыңыздар. Бірінші сөйлеміміз: қазақ отбасындағы өте ертеден келе жатқан ерекше дәстүрдің бірі бата беру. Екінші: қазақтар сөз өнерін өте жоғары бағалаған. Үшінші сөйлем: жол батасы ұзақ жолға шыққанда беріледі. Жарайды. Енді өзіңізді тексеріңіздер. Бірінші сөйлем: қазақ отбасындағы өте ертеде келе жатқан ерекше дәстүрдің бірі бата беру. Бірінші сұрағымыз: қазақ отбасындағы өте ертеден келе жатқан ерекше дәстүрдің бірі не? Екінші сұрағымыз: өте ертеден келе жатқан ерекше дәстүрдің бірі бата беру қандай отбасында болған?
Жақсы, келесі сөйлемімізді тексереміз. Қазақтар сөз өнерін өте жоғары бағалаған. Бірінші сұрағымыз: кімдер сөз өнерін өте жоғары бағалаған? Екінші сұрағымыз: қазақтар қандай өнерді өте жоғары бағалаған? Жақсы. Үшінші сөйлемімізді тексереміз. Жол батасы ұзақ жолға шыққанда беріледі. Бірінші сұрағымыз: қандай бата ұзақ жолға шыққанда беріледі? Екінші сұрағымыз: жол батасы қайда шыққанда беріледі? Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Келесі кездескенше.